деструктивті діни ағымға кімдер тез түседі? Жалпы деструктивті діни ағымға ең бірінші діни сауаттылығы, діни білімі жоқ адам. Екіншісі, сол олар үйрететін нәрсеге отансүйгіштіктен, салт дәстүрден алыс болған адам. Осы адам негізгі тез сол ағымға түскіш болып келеді. Шариғатта ең бірінші мұсылман адамға талап ететін нәрсе ол білім алу. Кімнен білім алу? Білім иелерінен. Яғни Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жанынан уағыз айтып жүрген ұстаздарымыз, атақты теолог мамандардан, мемлекетімізде заңды түрде дін қызмет атқарып жүрген мамандардан білім үйрену. Ұстазы жоқтың ұстазы шайтан болады деген. Ең бірінші білімді, діни білімді дұрыс адамнан алу, соны қағидат қылып ұстану. Әркімнің бір айтқанына еріп, ана бауырым айтты, мына ағам айтты, мына інім айтты деген нәрсе емес. Ұстаз айтты деп жүретіндей бір ұстаздың алдында білім алу. Екінші, отанды сүю, салт дәстүрімізді құрметтеу. Себебі біздің дәстүрлі Ханафи мазхабы ол біздің дәстүрімізбен ұштасады. Біздің дәстүріміздің бір ұшы Құран мен сүннетке келіп тіреледі. Осы нәрсені ұстану. Егер біз дәстүрімізден алыс болсақ, білім алудан алыс болсақ, отансүйгіштіктен алыс болсақ, әрине біз деструктивті діни ағымның жетегіне еріп кетуіміздің қаупі бар. Сол үшін дін үйренген адам тек қана дінмен емес, дінмен қоса салт дәстүрді, біздің менталитетімізді қоса ұстап, орта жолмен жүруіміз қажет. Алла бізге дұрыс білім алуды, отанды сүюді, салт дәстүрімізді де қоса ұстануды нәсіп етсін.